Шалақын ауданда жаңа даңқ аллеясы ашылды. Ол аудан орталығының Жеңіс көшесінде орналасқан. Салтанатты шараға ардагерлер кеңесі мен Шалақын ауданының әкімі Рахат Смағұлов қатысты. Шараға жиналған қауым даңқты батырларымызды еске алып, рухтарына тағзым етті. Алдымен Шалақын ауданы ардагерлер ұйымының 8-ші есеп беру сайлау конференциясы өтті. Жиынға аудан әкімі Рахат Смағұлов, аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Тұрар Оразалин, облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Ескендір Елеусізов қатысты. Мұнда биылғы жылы атқарылған жұмыстардың қорытындысы шығарылды. Дағдарысқа қарсы шаралар, коронавирус індетінен байланысты қиын жағдайларда ауданның әлеуметтік-экономикалық даму негізгі көрсеткіштерін сақтап қана қоймай, тұрақты дамуда қамтамасыз етті. Аудандағы бұл күннің басты оқиғасы даңқ аллеясының ашылуы болды. Оған кеңес одағының батыры және Шалақын ауданының белгілі тұлғалары 30 солтүстік қазақстандықтың есімі кірген. 30 тақта, 30 тағдыр, 30 ерлік. Барлық осы халқымыздың есінде келесі ұрпаққа жеткізу үшін осындай аллеяны жасау біздің ауданымыздың әкімі Рахат Назымбекұлы Смағұловтың бастамасымен басталған болатынды. Даңқ аллеясы Жеңіс көшесінде орналасқан. QR-кодты сканерлеу арқылы аллеяда есімі жазылған батыр жайында ақпарат алуға болады. Тізім жыл сайын Шалақын ауданының дамуына үлес қосқан тұлғалар есімімен толығып отырмақ. Адамдардың, білетін адамдардың келешек ұрпаққа деген жеткізе білетін, бұл кісілердің кім екенін, елде не істегенін, соның барлығын айтып жеткізе білетін, соған историяны, тарихты білдіретін аллея. Жеңіс көшесінде ауған соғысы ардагерлері мен Чернобыль апатының құрбандарына ескерткіш орнатылды. Мұнда жиналған көпшілік ескерткішке гүл шоқтарын қойып, қаза болғандардың рухына тағзым етті. Аяулым Жолмұқанова, Айман Күзембаева, Райымбек Биғужаев, жаңалықтар қызметі.